әкімдерге де барып басқа болады. Ешкім жәрдем бермейді екен. Өзіміз жағдайымыз, өзіміз жүріп істемесек, уже ешкім бізге көмек бермейді деп. Ташкенттен көшіп келгелі қиындықтан көз ашпаған келіншектердің кішісі Балгүл небар 28 жаста. Елге келіп етек жеңімізді жинаймыз деп жүргенде үй береміз дегендерге талай рет жем болдық, алдандық, жұмыссыз қалдық деп налыйды. Айтуынша науқас екі баласын емдеу түгілі ішіп жемі де жоқ көрінеді. Елім жүртім деп келіп отырмын, мына қазір осы келіп үсіп қиналам деп ойламаған едім. Мына қазір бала шағам, қазір мына осыны диагноз қызым ғана, кішкентай қызым ба, парок сүртсе деп диагноз қойып беріп отыр. Қазір енді оны емдетуге де ақшам жоқ, пәтер жалдап отырмын, қиналып отырмыз. Мына бармаған жерім қалмады, қала әкіміне барсам ол жерге кіргізбейді. Баласы Дәулетке 3 жасында өкпесіне суық деген, оған демалудың өзі ауыр, сондықтан ота жасау керек. Ал кіші қызы аяулының жүрегінде ақауы бар. Мен мұшын көш деп тілемін. Онаймын деймін. Бауыр еті балаларын жәутеңдетпес үшін әкелері күні бойы құл базарында жүреді. Олардың тапқан табысы көпке жетпейтін көрген аналары бүйректерін сатуға бел буып отыр, тіпті бағасын да айқындап қойған. Бағалағанда бір үлкен тамның үйі, бір там келетінде осы сатып та жібере береміз ойлап та отырмай. Енді дүниеге балалар келгеннен кейін жаңағыдай баратын жерде заң бойынша жүгінетін жерлер көмек бермеген екен, амалы сондайға келіп тұрмыз енді қазір. Сіңліміз екеуміз бір тоқтамай келдік қой, екеуміз бүйрек сатқанда іш болмаса бүйрегіміз сол бір үлкен бір тамның ақшасына келсе, біреуіміз сол балдарды емдетуге ғой, аяққа тұрғызып дегендей. Жоқшылықтан жүдеген апалы сіңлілер тас бүйрек билікке өкпеміз қара қазандай дейді. Олар бар тапқанын қала маңындағы мына баспананың ақысына төлейді. Енді балаларын емдеу үшін бүйректерін сатуға бел буып, бәріне де дайын отыр. Ардақ Жақсылықова, Константин Юсупов, Платон Леденев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.